Бұл есебімізде біз 2 еселенген аргументтің формуласымен ашамыз. Басындағы бізде 2 косинус квадрат альфамыз өзі тұра береді. Сосын мына жерде косинус 2 альфа дегенді біз формуламен ашамыз. Оның формуласы бізде косинус квадрат альфа азайтылған синус квадрат альфа. Енді жақшамызды ашамыз. Сонда бізде 2 косинус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфа. Сосын плюс синус квадрат альфа болып кетеді. Осы жерден 2 косинус квадрат альфадан косинус квадрат альфаны азайтсақ, бізде 1 косинус альфа, косинус квадрат альфаның өзі қалады и қосылған синус квадрат альфа. Ал бұл екеуінің қосындысы бізге формуламен 1-ді береді, сонда жауабымыз 1.